Құрметті Қазақстан Республикасының азаматы, сізді республикамыздың әр азаматы үшін айтулы күн, егемендік күнімен құттықтаймын. Ата-бабаларымыз сан ғасырлар бойы армандап өткен, егеменді ел болу мәртебесін көру бүгінгі ұрпаққа бұйырған зор бақыт. Осындай тарихи маңызы бар айтулы думанда, еліміздің туы асқақтап, келешегі өркейе берсін. Еуразия жүрегінде, азат елде, егемендіктің тал бесігі, қыраны қалықтаған көк аспанның астында отбасыларыңызбен, ағайын жақындарыңызбен, ырыс пен береке, татулық пен бірлікте өмір сүрулеріңізді тілеймін. Және де, әр жас ұрпақ өзінің егеменді елінің тұрақты дамуы мен кемелденуіне, көркейіп гүлденуіне өз үлесін қосады деп сенемін. Міне бүгін, егеменмін еренмін, босатылдым бұғағынан бөгеннің. Егеменді ел жайдарлы болған соң, төбемізден шуақ нұры төгер күн. Бірлігіміз бекен, тірлігіміз тиянақты болғай. Азат елдің аспаны ашық. Я ученица 10 класса Владимировской средней школы Коцаренко Анны. И пусть мой выбор еще не осознан, я не решила, кем буду в будущем, но я точно знаю, что я хочу быть полезной для своей страны. Дорогие казахстанцы, поздравляю вас с этим замечательным праздником, с Днем Независимости Республики Казахстан. Я хочу, чтобы наша страна процветала, росла и славилась великими людьми. Всем счастья, здоровья и любви. Congratulations to the president. Happy day for all of us. May health be strong and mighty Kazakhstan. Almighty Kazakhstan. Everyone lives in love and friendship. Our is president Нұрсұлтан, we stand is a mountain of Kazakhstan. Құтты болсын тәуелсіздік мерекесі, бақты болсын елімнің керегесі. Тату-тәтті боп халқымыз сарқашан, кетпесін туған жұрдың берекесі. Казахстан наш процветай, будь красив, любимый край, чтоб для жителя любого жизнь была здесь словно рай. Душой открытый молодей всегда, мы Казахстан, прекрасная звезда, могучих предков дужит тебе, настал жадный миг в твоей судьбе. В день независимости я в стране желаю ваш родитель, и чтобы каждая семья имела шанс в мечте стремиться. Земля, мой Казахстан, люблю твои просторы, твои бескрайние поля, твои холмы и горы. Казахстан, моя земля, я люблю свою страну и горжусь я ею. Казахстан, моя земля, нет ее роднее. Что нам родина дала? Золотистые хлеба, птиц, поющие голоса, голубые небеса, а еще поля и горы, необъятные просторы, верных, преданных друзей, самых лучших на земле. Казахстан, земля родная, очень любим мы тебя. Море, горы, да, степная, это родина моя. Здравствуйте, я Иванов Егор. Я хотел бы вам рассказать стихотворение. Называется «Моя республика». Автор Айбергенов. «Моя республика». Она велика, толтает до Каспия. Она широка, как народа душа. Она же Европа, она же Азия. И волны Урала, и плеск Иртыша. Родная земля, молодая и древняя, поет тебе и тобой живу. На север взгляну, вижу зелень дерев, на юг посмотрю, ветры сушат траву. Есть все у тебя, и леса, и озера, и синие глуби натруженных рек, бескрайние степи, высокие горы. И я твой хозяин, и твой человек. Пускай поют в твоих просторах ветер, тебе в грядущее маршрут великий дан. Приветствуем тебя, наш солнечный, наш гордый Казахстан. Казахстан я поздравляю, желаю мира и добра. Земля пусть наша расцветает, всем хватит света и тепла. Народ живет пускай в достатке, пусть крепнет воля, дух побед. Желаю нынче Казахстану красивых и цветущих лет. Тәуелсіздік күні. Тәуелсіздік бақыты ғой елімнің. Тәуелсіздік шаттығы ғой жерімнің.
Қолға қонған бақ құсындай аялаған, бағы ғой теңгесі жоқ бұл елімнің. Тәуелсіздік бас арманы болған екен, атамыз бен бабамыздың сол ертеден. Арманына жету үшін күрескені, тарихта шежіре боп қалған екен. Қазағымның рухы сол заманда сынға түскен. Жаулары сырттай оны сынап жүрген. Толқымалы сол кезеңде бабамыз қазақ атын мәңгі сақтап қалған екен. Соқтық балы сол заманда сағысынбай, тілі менен салт дәстүрі жоғалмай, ата бабам қазақ атын сақтан қалды, тәуелсіздік арманына жете алмай. Тәуелсіздік тұғырына жету үшін, желтоқсан жастары салды бар күшін. Қанын төгіп, жанын қиды аямай, жанын қиды елі менен жері үшін. Байлығы мол байтақ жерім кең, дүниедегі елу елмен кереген тең. Осы күнге жеткен ұрпақ еңселі, құтты болсын тәуелсіздік мерекең. Своих детей храни земля, пусть ночи будут.